kim көретіндеріңіз? Біз неге кедейміз? Себебі тек қазаққа тиесілі қаражаттың бәрі кім көрінгеннің жолында, тоқалдардың қолында. Ал сіз Ресейдің атақты әншісі Сати Казанова, Тимур Құлыбаевтың екінші тоқал екенін білдіңіз бе? Назарбаевтың күйеу баласы бұл бикешке қанша миллиард ақша шашты деп ойлайсыздар? Тимура Кулебаева это зять Назарбаева. И, например, та же там Гога Ашкенази, вот кто получил очень много. Сауда және интеграция вице-министрі азық-түлік қымбаттайды ма деген сұраққа жауап бере алмады. Сондықтан қазағым, дағдарысқа дайындала беріңіздер. Стоит ли казахстанцам ожидать подорожания продуктов или нет? Да или нет? Ну, еще раз говорю, мы строим свою систему работы таким образом, что подорожания не было. Но... Алматы қаласында орналасқан Динара кафесінің Әзірбайжан администраторы ас мәзірін қазақ тілінде сұраған қонақтарды ұлтшыл, фашист деп атаған. Жаман үйдің қонағы билейді деген осы шығар. Айғылап отырсың мына жерде. Бұл жерде уже сіздер үстеріне шағым түсіресің, бізді шақырып. Сөйлесің, бізді фашист националист деп жатыр. Ассалаумағалейкум, қасқыр мінез қазағым. Назарда әдеттегідей қазақ бұлғы жобасы және оның авторы Жан Ахмадиев. Бүгінгі санды бастамас бұрын сюжетке назар аударайық. Школа машина боламын. Мені сүйген. Ал құрметті қазақ бұлғы жобасының көрермендері, сіздердің арқаларыңызда көп түкірсе көл болады демекші, солай жиналған қаражаттың арқасында міне осындай ойыншықтарды алып, дәл қазір жетімдер үйіне келдік. Бұл бірінші біздің сапарымыз деп айтайық. Бұл жетімдер үйінің атауы Жанұя, Бегалина 82 көшесінде орналасқан. Енді қазір балалармен танысамыз, көрейік. Өсіндім дүрегімде. Өскенде дәрігер болам. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенен. Асқар тауда қалада. Ақ ниетпен, бәдірпен. Алла разы болсын сізге. Қазақ біз ғой жобасына рахмет. Рахмет! Рахмет! Ал Қазақ біз ғой жобасының құрметті де ардақты көрермендері, сіздердің аманаттарыңызды жеткіздік. Енді бұнымен сапарымызды тоқтатпаймыз. Сонымен қатар жетімдерге қайырымдылық жасап қол ұшын беріп, жетімдерді қуантқыларың келсе төменде Каспи Голд нөмірі жазылып тұр. Соған қаражаттарыңызды жіберсеңіздер болады. Көпті көрсе көл болады демекші. 100 теңгеде, 200 теңгеде жарайды. Енді әрқайсыңыз жағдайларыңызға қарайсыздар ғой. Я, құрметті көрермендер, бұл біздің алғашқы сапарымыз. Біз мұнымен тоқтамаймыз. Жетімдерімізді жылатпайықшы. Сізде де бала бар, менде де бала бар. Сондықтан жақсылығымызды аямайық. Каспи Голд төменде жазылып тұр. Әрине, жағдайға қарайсыздар ғой. Есте болсын, қазақтың баласы қазақтан басқа ешкімге керек емес. Сондықтан мен сіздерге сенемін. Шын айтамын, сенемін. Жалпы қазақ елі осы балапандар сияқты жетім десем артық айтпағаным шығар. Себебі бізді керек қылып тұрған билік те жоқ, үкімет те жоқ, болашаққа үміт те жоқ. Шын ғой, мысалы мен ертеңімнің не болатынын білмеймін. Екі қызымды қалай оқытамын, жинап жүрген запас ақшам да жоқ. Себебі кредиттан әлі де көз аша алмай келе жатырмын. Жағдайыма қарамай жаңағындай жетімдер үйінен тағы да бір бала асырап алсам ба деп армандап қоям. Мынау неменеге проблемаларын айтып кетті деп отырсыздар ма? Оған себеп, кез келген қазақтың тұрмыс тіршілігі дәл менікіндей. Біреулер қазақты жалқау деп қояды. Пү, мәтләғым! Жалқау қазақ, таңнан кешке дейін барақолкіда тәшкі сөйлейді ме? Жалқау қазақ, шахтада таңнан кешке дейін жердің астында көмір-көмір болып жұмыс жасайды ма? Ал айтыңдаршы, кім жалқау? Біздің 20 жылда табатын ақшамызды бір ғана түстік асқа шаша салатын шенеуніктер бар. Қазақтың тағдырынан көрі
тоқалының еркелігін жоғары қоятын надандар жетіп жатыр елімізде. Соның бірі Нашарбаевтың күйеу баласы Тимур Құлыбаев. Бұның Гога Ашкенази деген тоқалы жайлы естіген шығарсыздар. Бұл қатын қазақтың көз жасымен келген ақшаны ауаға шашып, құны 53 миллион доллар тұратын ұшақпен ұшады. Бұл ұшақ әрине Тимур Құлыбаевтың подаркасы. Гога Ашкенази Құлыбаевқа 2 ұл сыйласа, Тима оған Лондонда құны 43 миллион тұратын үй сыйлады. Гоганың байлығы мұнымен бітпейді. Мадрид пен Парижде тағы да 2 пәтері бар екен. Оның құны 40 миллион доллардан асады. Ал Гоганың біз білмейтін байлығы қаншама? Кейіннен Құлыбаев Гогадан шаршады ма, кім білсін. Әйтеуір басқа бір әйелді асырап тоқал жасап алыпты. Оның есімі Сати Казанова, Ресейдің атақты әншісі. Әй, Тимур, қанша жексірін болса да, вкусы мықты, иә? Халем-балем қатындармен көңіл қоспайды. Әрине Назарбаевтың қызы Динараны санамағанда. Динарамен сол мансап үшін үйленген шығар, кім білсін. Міне Сати Құлыбаевпен махаббат екенін бір сұхбатында айтқан болатын. Тек ол кезде Тиманың есімін құпияда ұстап, барынша жасыруға тырысты. Был у меня возлюбленный. Я не могу назвать его имени, дабы это не только мой секрет. И, конечно, он же не свободен. Он не свободен. Он был очень щедрый. Я безумно его любила. Но я понимала, что мне нужна красивая квартира. Я хотела большую квартиру, машину. Понимала, что мне еще лет 100 самой такой зарабатывать. И мне ровно такой мужчина встретился. Где ты его встретила? На гастролях. Я так была благодарна. И да. Ну, сначала были украшения. Бриллианты там что-то. Мне это нравится. Классно, любишь. Не деген жомарттық десейші. Беретіні бриллиант. Әтер. Әй, бұл қатын бұл сыйлықтардың қалай келіп жатқанын білмейді ау. Я, брат, суда шақырсайшы үлкен адамдар. Шақырсайшы сүйлесек, білдіре береміз ғой бәрібір. Шақыр, брат. Әй, білсе де бәрібір емес пе әртістерге? Қаңғыған қазақтың тағдыры қызықтырады дейсіз бе бұны? Содан не керек Сати кейіннен күйеу жігіттің осы Құлыбаев екенін ашық айтты. Бірақ Тима бәле Сатиді лақтырып кетті. Мы сейчас говорим про Тимура Кулебаева. Это зять Назарбаева. И, например, та же там Гога Ашкенази, вот кто получил очень много. Татлер делает обзоры ее этих особняков. Один в Белгравии, другой в Милане, третий там еще где-то. Тут частный самолет. Вот это... А твоя одна квартира на Мосфильмовской, это, конечно, совершенно дура, ты дура, Сати, да? Тоқал тоғына мәз. Бәйбішенің жоғына мәз демекші. Бұлардың жазасын тек Аллаға тапсыр. Осылардың кесірінен қазағым қаңғып жүр, күнін көре алмай. Бәрі қымбат, әлі де қымбаттайды. Мұны тіпті сауда және интеграция вице-министрі Серік Жұманғаринның өзі мойындап отыр. Мойындағанда қалай? Жауап бере алмады. Стоит ли казахстанцам ожидать подорожания продуктов или нет? Да или нет? Ну, еще раз говорю, мы строим свою систему работы таким образом, чтобы подорожания не было. Но... Сіздер қалай ойлайсыздар? Азық-түлік қымбаттайды ма? Төменде пікір жазып кетіңіздер. Негізі осы шенеуніктерді айтамда, құдды бір құдай сияқты жақтырмай отырады. Сұрақ қойсаң әңгімені басқа жаққа бұрып, бұлданады. Әлде Жұманғариннің жынды келіп отыр ма? Жынды келтірмеңізші. Жын демекші, күні кеше болған бір оқиға шынымен менің жынымды келтірді. Дәлірек Алматы қаласы Жамбыл көшесінің бойында орналасқан Динара кафесінің администраторы ас мәзірін қазақ тілінде сұраған қонақтарды балағаттап, ұлтшыл атап, тіпті қарулы күзет шақырған.
Казахстанда тұрып, Казахстан заң білетіндер. Қазақша менде жоқ шығар, иә? Скажите, пожалуйста, конкретно на вашем ресторане. Маған еще фашист деп айтты. Митингке келгендерді рестораннан қуып жатыр. Вы сейчас с утра выгоняете девочек, которые просто хотят вас согреть и угощать. Они пустые. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіздер ме? Иә. Қалдарыңыз қалай? Иә, не үшін келдіңіз? Қару жарақпен. Осы жақтан келіп отырмыз. Ол не? Қандай орган аббревиатурасын айтсаңыз? Сіз түсініп қалдыңыздар. Маған егер не қалатын болса, бізде былай болып тұр да. Сіздер осында келгенсіздер, отырғансыздар. Мен сіздердің енді сіздердің қателіктеріңізді айтайын. Қандай? Келгенсіздер, отырғансыздар. Соның үшін шу шығарғансыздар, бір-біріңе әңгіме айтқансыздар. Мына жақта үлкен кісілер отыр. Біз 5 минут болды келгенде айқай шығардым. Жала жабу ғой. 5 минут болды келгенде қалай айқай шығардым деп. Тыңдаңыздаршы енді. Мына жерде шум көтергенсіздер. Беделді адамдар бір адам емес. Бұл сіздердің дегенмен кафелеріңізге емес, кішкене астарыңызға сөйлейміз. Біз қоғамдық жер. Если не нравится, далаға шығыңыздар да полиция шақырыңыздар. Полиция шақырып қойдық. Полиция, пожалуйста, на улице выходите. Жоқ, біз өзіміз білеміз, сіздер бізді қуа алмайсыздар. Шығып кетіңіздер, ренжімесеңіз. Шықпаймыз, шықпаймыз. Сіздер заңды сот алдында жауап бересіз. Маған керек жоқ. Біз қандай заң бұздық? Бізді бұздық. Сіздер заңды бұзып отырсыздар, айғалап отырсыздар мына жерде. Қалай? Бұл жерде уже сіздердің үстеріне шағым түсіргенсің, бізді шақырдық. Сөйлесін, бізді фашист националист деп жатыр. Бізді фашист националист. Қателік бар. Бұл жерде қандай қателік? Қандай қателік? Сонда шу көтік. Заңның қай бабы көрсетіші, қай заң? Қандай заң? Қандай заң? Заңды? Қандай заң? Қандай заң? Мына екі күзетшіні көріп қаным басыма шапты. Бір әңгімесінде мұнда беделді адамдар отыр деген сөзді естідіңіздер ме? Тыңдаңыздаршы. Мына жерде шум көтергенсіздер. Қандай? Беделді адамдар отыр. Беделді адамдар бір адам емес. Бұл сіздердің дегенмен кафелеріңізге емес. Автоматты асынып алып, кімді қорқытып тұр бұл намыссыздар? Қазақша сөйлеуді талап еткен қазақтардың әрекетін қате дейтін кім еді бұл нақұрыстар? Кейіннен естідім, бұл екі сілімтік осындай кафелерді айналшақтап, тегін тамақ үшін күзет қызметін ұсынады екен. Қысқасы, қаңғып жүрген бейшаралар. Сонда бұл сорлыларға қазақ тілінің мәртебесінен көрі бір порция тамақтың артық болып тұрғаны ғой. Көзінше бір герой. Әй, байқұстар-ай, байқұстар-ай. Ақша деп сол мейрамхананың иелерін жақтағаны мына жаныма батты. Әрине, біз бұл жағдайды жай қалдырмадық. Шулаттық. Жаңағы Әзірбайжан администраторы кешірім сұрады. Уважаемые гости кафе «Динара», я извиняюсь за прошедшее недоразумение и за сказанные мною слова. Моему поступку нет оправдания. Мне очень жаль за прошедший инцидент. Обещаю, что больше такого не повторится. Байқайсыздар ма? Соңғы кезде басқа ұлт өкілдері ауыздарына келгенін құсатта, артынан шымырейіп, кешірім сұрай салатын болып жүр. Сондықтан біз бұл қатынды сотқа бермекшіміз. Сіздер қалай ойлайсыздар? Сотқа берген дұрыс па, әлде кешіре салайық па? Төменде пікір жазып кетіңіздерші. Сіздердің жазған пікірлеріңізге қарап, соны таразылап, шешім қабылдайтын боламын. Келістік пе? Бүгінгі айтарым осы, қасқыр мінез қазағым. Егер де біздің жасап жатқан жұмысымыз сіздерге ұнап жатса, арнаға жазылып, подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздар. Лүпіл де басыңыздар. Пікір де жазыңыздар. Аямаңыздар. Себебі қанымыз да, жанымыз да бір қазақпыз ғой. Мен бәріңізді жақсы көремін, себебі әр қазақ менің жалғызым. Назарда болған «Қазақпыз ғой» жобасы. Кездескенше, күн жақсы.